Әзіреті Әбу Бәкірдің қызы Айша анамыздың, Алла оларға разы болсын, неке кезіндегі жасы ұзақ уақыттан бері мұсылмандар мен мұсылман еместердің орталарында үлкен келіспеушіліктің тақырыбына айналған. Осы келіспеушілікті қолдау мақсатында мұсылмандар да, мұсылман еместер де Сахих әл-Бұхари сияқты хадис жинақтарына және басқа да тарихи кітаптарға сілтеме жасайды. Бұл кітаптарда Айшаның радиаллаху анха 6 жасында Мұхаммед пайғамбармен саллаллаху алейхи уассалам некелескені және 9 жасында оның үйіне кіргені туралы хабар бар. Бірақ Құранда бұл оқиғаға қатысты ештеңе айтылмаған және ардақты пайғамбардың өзінен саллаллаху алейхи уассалам Айша мен 6 жасында үйленгені туралы мәлімдеме мүлдем жоқ. Ал көптеген мұсылман ғұламалары 6 жас жайындағы хадиспен жай ғана келісе салған. Яғни бұл шынымен де солай болған және бұл қалыпты жағдай дегендей. Олардың кейбірі тіпті бұл неке көкте жоспарланғанын және пайғамбардың оған осы жаста үйленуі Алланың қалауы болған деп түсіндіруде. Бұндай әңгімелердің шынайылығына күмән келтіретін ғұламалар көп емес. Ғұламалардың ішінде мұсылмандық тарих және хадис кітаптарымызда бар балама әңгімелерді қарастырғандар да аз ғана. Ғұламалардың көбі осындай әңгімелерді Құран өлшемдеріне сүйене отырып бағалауға тырыспайды. Тіпті мұсылмандық тарих және хадис кітаптарымызда мүміндердің анасының пайғамбармен 6 жасында некелесіп, 9 жасында оның үйіне кіргені туралы хабарға күмән келтіретін басқа да хабарлар болса да, көптеген ғұламалар осы жайында Сахих әл-Бұхари секілді хадис кітаптарында жазылған хабарды таңдап алған. Олар бұл кітаптарды әрбір сөзі дәл және әрбір хабары күмәнсіз шынайы болған Құранның дәрежесіне дейін көтерді. Қызығы, Сахих әл-Бұхари жинағының авторы Әбу Абдулла Мұхаммед ибн Исмаил ибн Ибрахим ибн әл-Муғира ибн Бардизбах әл-Бұхари, Алла оны рахым етсін, өзі жинаған хадистердің 98%-дан астамын өзі әзірлеген әдістемеге сүйене отырып сұрыптаған. Бірақ әдістеме Құдайдың уахйы, аяны сияқты емес. Бұл әдістеме оның жеке данышпандылығының нәтижесі. Дегенмен біреу осы кітаптардағы хабарларға Құран өлшемдеріне сүйене отырып сыни көзқараспен қарауды сұраса, әлгі ғұламалар мұндай адамдарды дереу хадисті жоққа шығарушылардың қатарына қоса салады. Олар өз-өздеріне келесідей сұрақтарды қойып көрді ме екен? Құран адамдарға шынымен де осыған сенуді және оны өмірде қолдануды ұсына ма? Мұхаммед пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам әлемге 6 немесе 9 жастағы сәби қызбен некелесудің үлгісін көрсету үшін жіберілді ме? Осы хабар Құрандағы неке жайындағы Құдай тағаланың бұйрықтарына сәйкес келеді ме? Ардақты пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалам мінез құлқы, қасиет сипаты шынымен де сондай болды ма? Бұл хабар ардақты пайғамбарымызды саллаллаху алейхи уассалам тіпті Алла тағаланың өзін қаралайтын болса да, әлгі ғұламалар бұл хабарды қорғау үшін барлық күш жігерлерін жұмсайды. Бұл неліктен солай болды? Өйткені көбінесе адамдар шындықты анықтау үшін Құранның әдістемесін елемейді. Қасиетті Құран адамдарға үнемі мынаны еске салады: білмейтін нәрсенің соңына түспе. Расында құлақ, көз және жүрек, осылардың әрқайсысы жауапқа тартылады. Көптеген мұсылман ғұламалары осы мәселеге қатысты парадоксалды көзқарас танытады. Мұсылман еместер ардақты пайғамбарды саллаллаху алейхи уассалам сәбимен некелесті деп айыптаған кезде, олар ашуланып, оларды пайғамбарды қаралау мақсатында сөз байласты деп айыптайды. Ал кейбір мұсылмандар осы айыптауларға балама әңгімелерді көрсете отырып жауап берген кезде, әлгі ғұламалар бұл әрекеттерді исламға жат деп айыптайды. Алайда мұсылман емес ортада олар Айшаның пайғамбармен некесі туралы фактілерде түсініксіздіктер бар екенін және ислам балалар некесін қолдамайтынын айтады. Ал мұсылман ортасында олар осы хабар негізінде балалар некесін қолдайды және пайғамбардың сүннетін ілгерілетіп жатырмыз деп ақталады. Мүмкін олардың өздері біреудің кәмелетке толмаған қызын, тіпті жас сәбиін Құдай сақтасын сүннет бойынша өмір сүру үшін өздеріне қалындық етіп алар. Бірақ олардың ешқайсысы өздерінің 6 немесе 9 жастағы сәби қыздарын тіпті 25 немесе 30 жастағы ер азаматқа тұрмысқа бермейді. Олар өз ізбасарларының санасын соншалықты ластаған. Олар үшін балама дерек көздердегі мәліметтерді талқылаудың өзі ерсі саналады.
ислам тарихы жайындағы олардың нұсқасын жоққа шығарған кез келген адамды олар дін бұзар, бидғатшы, өзгеше ойды ұстанған күпірші деп айыптап, ол өзін мұсылман ретінде қайта растауы керек, кәлимасын қайта жаңартуы керек деп жариялайды. Олардың пікірінше шындықты анықтауға және түсіндіруге тек олардың құқығы бар. Олардың көзқарастарымен келіспейтін кез келген адам олар үшін дін бұзар, не бүлікші болып табылады. Енді, құрметті көрермен, сіздер осы мәселе бойынша қандай да бір ұстанымды қабылдамас бұрын, сіздерге мұсылмандардың тарихи және хадис кітаптарынан табылған балама хабарларға негізделген фактілерді қарастыруды ұсынамыз. Күнтізбе. Хижра күнтізбесі Әзіреті Омар бин Хаттабтың, Алла оған разы болсын, халифаты кезінде, дәлірек айтқанда, хижраның 18-ші жылы енгізілген. Көптеген кітаптарда ардақты пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалам хижрасы, яғни қоныс аударуы Рабиул Ауал айында орын алды деп жазылса да, күнтізбенің бірінші жылы Мұхаррам айынан басталды. Араб тайпаларында туған, қайтыс болған күндерді тіркеудің жүйесі болған жоқ. Көбінесе адамның туған немесе қайтыс болған жылын сипаттау үшін сол уақыттарда орын алған басты оқиғалар пайдаланылды. Егер адам белгілі бір оқиға орын алған жылы дүниеге келсе, ол адам пәленше оқиға болған жылы туылды делінетін. Мысалы, ардақты пайғамбардың саллаллаху алейхи уассалам қызы Әзіреті Фатима радиаллаху анха Қағба қайта күрделі жөндеуден өткен жылы дүниеге келген деп айтылады. Осы есептеуге сәйкес, Мұхаррам немесе Зүлқада айында туылған адамдар бір жастағылар болуы керекті. Яғни исламға дейінгі араб қоғамында адамның туған жылын дәл анықтайтын жүйе болған емес, бәрі жорамалды түрде айтылған. Дерек көздер. Хишам ибн Урва деген кісі осы мәселе бойынша хабардың негізгі қайнар көзі болып табылады. Ол Айшаның некесі 6 жасында болғанын өз әкесінен естігенін айтады. Егер бұл оқиға сипатталғандай орын алса, онда оның куәгері болған немесе ол туралы естіген көптеген адамдар болуы керек еді. Хишамның тірі кезінде Мәлик ибн Наннас, Алла оны рахым етсін, өмір сүргеніне қарамастан, ол бұл хабарды өзінің Муватта кітабына енгізбеген. Бұл кітап ең алғашқы хадис кітабы болып саналады. Бұдан бөлек, Хишам ибн Урва, Алла оны рахым етсін, Мәдина шаһарының тұрғыны болған 71 жыл ішінде бұл оқиға туралы, яғни Айшаның некесі туралы мүлдем хабарламаған. Ол бұл туралы 90 жасында Иракта тұрғанда хабарлаған. Якуб ибн Шайба өзінің Тағзибул Тағзиб атты еңбегінде былай деп хабарлайды. Ол Хишам өте сенімді, оның әңгімелері шындыққа сай, бірақ оның Иракқа көшкеннен кейін жеткізілген хабарлары сенімді емес. Одан әрі былай делінеді. Маған айтты, Хишамның Ирак адамдары арқылы жеткізілген әңгімелеріне Мәлик ибн Наннас қарсы болған. Пайғамбардың өмірі туралы Мизанул Айтидал кітабында былай делінеді. Қартайған кезде Хишамның есте сақтау қабілеті айтарлықтай нашарлады. Хадистерді жинаудың сыни әдістемесінде Аллама Шабир Миутхи Айшаның пайғамбармен 6 жасында үйленіп, 9 жасында некелік қатынасқа түскені туралы хадистің түсіндірмесін жоққа шығарған. Ол арабтар арасында болжамды қысқарту әдеттегі тәжірибе болғанын айтады. Сондықтан Айша радиаллаху анха өзінің 6 жаста екенін айтқан кезде, ол 16 жаста екенін меңзеген деседі. Құдаласуы. Пайғамбардың өмір баянын жазушылардың көбінің мәліметінше, оның Әзіреті Айшамен некелесуі хижраның 2-ші жылы орын алған. Ат-Табари сондай-ақ Хишам ибн Урва және ибн Саадтың айтуы бойынша Айша 6 жасында құдаласып, некелесіп, 9 жасында пайғамбармен бірге тұра бастағанды. Бірақ Ат-Табари өз-өзіне қайшы келіп, басқа жерде былай деп жазады. Әбу Бәкірдің 4 баласының бәрі оның 2 әйелінен исламға дейінгі кезеңде туған. Олардың есімдерін біз бұрын атап өткенбіз. Егер Айша пайғамбарға Құран уахиы түспей тұрып дүниеге келсе, онда некелесу кезінде оның жасы кем дегенде 14-те болған. Сондай-ақ Табари былай деп хабарлайды. Пайғамбармен саллаллаху алейхи уассалам некелесуге дейін Айша басқа адаммен айттырылып қойғанды. Сонымен қатар Айша исламды Омар ибн Аль-Хаттабтан бұрын қабылдағаны туралы хабарланады.
Бұл Айшаның радиаллаху анха исламды пайғамбарлықтың бірінші жылында қабылдағанын білдіреді. Сондай-ақ Табари сол кезде, яғни хижраға дейін 8 жыл бұрын Әбу Бәкір радиаллаху анху Хабша деген жерге баруды жоспарлағанда, ол Мутимге барып, оның ұлы Жубайыр Айшамен атастырылып қойғандықтан, Айшаны өз үйіне келін ретінде қабылдауын сұрағанын хабарлайды. Бірақ Мутим бұдан бас тартты. Оның себебі Әбу Бәкірдің исламды қабылдағаны, сондықтан оның ұлы Айшамен құдалықты бұзды. Енді егер Айша үйленген кезде небары 6 жаста болса, онда Әбу Бәкір радиаллаху анху Хабшаға баруды шешкен кезде ол әлі туылмаған болар еді. Әзіреті Фатиманың жасы. Ибн Хаджар былай деп хабарлайды. Фатима Қағба қайта салынған кезде, пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам 35 жаста болған кезде дүниеге келді. Ол Фатима Айшадан 5 жас үлкен болатын. Бұл мәліметке сәйкес, Айшаның пайғамбармен некелескен кездегі жасы әдетте айтылатын 6 емес 15-16 жас болады. Әзіреті Әбу Бәкірдің қызы Асманың жасы. Абдуррахман ибн Әби Заннат бұлай деп риуаят етеді. Асма Айшадан 10 жас үлкен болатын. Құран тәпсіршісі Ибн Кәсір де бұлай деп хабарлайды. Ол Асма өзінің сіңілісінен, яғни Айшадан 10 жас үлкен болған. Ибн Кәсір одан әрі былай дейді. Ол Асма сол жылы, яғни хижраның 73 жылы өзінің ұлының өлтірілгенін көрді. Және біз айтқандай 5 күннен кейін өзі де қайтыс болды. Басқа баяндаушылардың айтуынша, ол 5-ші күні емес, 10 немесе 20 күннен кейін, тіпті 20-дан немесе 100 күнден астам уақыттан кейін қайтыс болды. Ең көп таралған хабар, ол 100 күнден астам уақыттан кейін қайтыс болды. Қайтыс болған кезде оның жасы 100-де еді. Ибн Хаджар әл-Асқалани былай деп жазады. Ол Асма 100 жасқа дейін өмір сүрді, және хижраның 73-ші немесе 74-ші жылы қайтыс болды. Егер Асма радиаллаху анха хижраның 73-ші жылында 100 жасында қайтыс болса, онда хижраның кезінде, яғни пайғамбардың көшуі кезінде, оның жасы 27-де немесе 28-де болуы керек. Егер ол Айшадан 10 жас үлкен болса, онда хижра кезінде Айшаның жасы радиаллаху анха 17-де немесе 18-де болуы керекті. Ерте ислам кезеңіндегі арабтардың санау сауаттылығы. Ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өз тыңдаушыларына 29 немесе 30 сандарын көрсету үшін саусақтарын көрсетуге мәжбүр болған кезде, оның айналасындағы адамдардың сандарды санау дағдыларын болжау қиын емес. Әл-Мүдәссир сүресі түскен кезде ардақты пайғамбардың қарсыластары аяттардың бірінде 19 саны болғанына күлді. Оның үстінде 19 бар. Тіпті олар неге 20 болмады деп келемеждеген айтылады. Олар үшін бұл дөңгелектенген және оңай түсінікті сан. Имам Фахруддин әл-Рази өзінің Тафсирул Кабир атты еңбегінде бұл аятты түсіндіре келе, Әзіреті Аннастың мұны 10 рет 9 деп оқығаны айтылады. Яғни ол 90 деп түсінген. Бұл тағы да ардақты пайғамбардың саллаллаху алейхи уассалам айналасындағы адамдардың санау деңгейін көрсетеді. Араб тілінде сандарды айту әдісі бойынша алдымен бірліктер келеді, ал ондықтар, жүздіктер және мыңдықтар тиісінше соңынан келеді. Қазақ тілінде 29 саны 29 деп оқылса, яғни алдымен ондығы, одан кейін бірлігі айтылса, арабша тисатун ва ашруна немесе 9 және 2 ондық деп оқылады. Яғни алдымен бірлігі, одан кейін ондықтар айтылады. Әзіреті Айшаның радиаллаху анха Сахих әл-Бухари кітабындағы өз жасы туралы айтқанына келетін болсақ, ол 6 және 9 сандарын ғана айтқан. Бірақ бойжеткен кезінде болғаны түсінікті факт болғандықтан, ондықты айтпай-ақ қойған сияқты. Яғни бірліктерін ғана айтып, ондықтарын айтпаған. Бұлай да түсінікті болады деп. Әрине, бұл тек болжам. Өйткені ештеңені толық сеніммен айту мүмкін емес. Дегенмен, жоғарыдағы талқылау мұндай мүмкіндікті жоққа шығармайды. Айыптың дер кезінде тағылмауы. Болжам демекші,
егер пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам Құдай сақтасын расында 6-9 жасар сәби қызды қалыңдық еткен болса, онда сол кездегі араб мүшриктері, әсіресе құрайыштар бұны оған айып ретінде бетіне басудан тайынбас еді. Өйткені олар айып тағу мүмкіндігін жібермей тұғын. Олар тырнақ астынан кір іздеп, өздеріне олқы көрінген әрбір жайтты мүлт жібермеуге тырысатын. Мұсылмандар мен сол кездегі қоғамда мүшриктер де, мәсіхшілер де, яһудилер де өмір сүрді. Бірақ олардың ешқайсысының тарапынан пайғамбардың саллаллаху алейхи уассалам Айшамен некесіне қатысты ешқандай айып тағылмаған. Бұған тарих куә. Демек, сол уақытта атаулы айыптың тағылмағаны оқиға солай өрбімегенін білдірсе керек. Бәдір және Ухуд шайқастары. Сахих Муслим Китабул Джихад уа Сияр кітабында Айшаның радиаллаху анха Бәдір шайқасына қатысқаны туралы айтылады. Сахих Бухари Китабул Джихад уа Сияр кітабында былай жазылған: Аннастың хабарлауынша, Ухуд күні адамдар пайғамбардың саллаллаху алейхи уассалам айналасында тұра алмады. Сол күні Айша мен Умми Сулейманы көрдім. Олар өздерінің көйлектерінің етегін көтеріп, кедергілерден өтіп жүрді. Сахих Бухари Китабул Магази кітабында былай жазылған: Ибн Омар былай дейді: пайғамбар маған Ухуд шайқасына қатысуға рұқсат бермеді, өйткені сол кезде мен 14 жаста едім. Бірақ Хандақ, яғни Ор шайқасында мен 15 жаста болғанда пайғамбар маған қатысуға рұқсат берді. Егер Айша Бәдір және Ухуд шайқастарына қатысқан болса, онда оның жасы кем дегенде 15-те болуы керек. Өйткені бұл жастан кіші жастағы жастарға пайғамбарға еріп жүруге рұқсат берілмеген. Әл-Қамар сүресі. Сахих Бухариде Айша радиаллаху анха Әл-Қамар сүресі түскен кезде жас қыз болғаны туралы хабарланады. Мен Әл-Қамар сүресі түскен кезде жас өспірім қыз болдым. Әл-Қамар сүресі Құранның 54-ші сүресі және ол хижраға дейін 8 жыл бұрын түскен. Сәйкесінше Әл-Қамар сүресі түскен кезде Айшаның жасы 6-13 жас аралығында болса керек. Ал пайғамбармен некелескен кезде 14-21 жас аралығында болуы керек. Қасиетті Құранның неке туралы айтқаны. Құран балалар некесіне рұқсат етпейді. Онда былай делінген: Алла сендерге тіршілік көзі еткен мал мүліктеріңді ақылсыздарға бермеңдер, бірақ олардың қажетін сол мал мүліктен өтіп, оларды киіндіріңдер және оларға жақсы сөз айтыңдар. Жетімдерді неке жасына жеткенше сынаңдар. Егер олардың ақыл ойының жетілгенін байқасаңдар, мал мүліктерін өздеріне қайтарыңдар. Неке жасына жету дегеніміз не? Алланың нұсқауында бұл адам, ол ер азамат немесе қыз болсын, өз шешімін қабылдап, өз мүлкін басқара алатын, сондай-ақ неке ұсынысына келісім бере алатын жағдайға жеткен жас. Бұл балалық шақтағы жас емес, бұл жас ересек адамның жасына жақын. Әзіреті Мұхаммед пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам және оның қайынатасы Әзіреті Әбу Бәкір Сыддық радиаллаху анху осы фактілерден хабардар болуы керекті. Егер пайғамбардың 6 жасар сәбиге үйленгенін болжасақ, онда Құдай сақтасын, ардақты пайғамбар мен оның ең жақын сахабасына осы мәселеде Құдайдың өсиетін бұзды делінген айып тағылады. Олардың Құранның осы нұсқауын бұзуы мүмкін емес. Жоғарыда айтылған барлық дерек көздерден көрініп тұрғандай, Айшаның радиаллаху анха пайғамбармен некелескен кездегі жасы 6 жас болмаған. Айша некелескен кезде 16-19 жас аралығында болған. Ал пайғамбардың саллаллаху алейхи уассалам үйіне кірген кезде 19-22 жас аралығында болған. Кейде әлгі ғұламалардың кейбірі біз пайғамбардың абыройы мен қадір қасиетін қорғау үшін мыңдаған өмірді құрбан етуге дайынбыз деп экстремистік ойларға кетіп жатады. Қызық, олар біздің сүйікті пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалам бейнесін қаралайтын осындай хадистерді сыни талдаудан өткізуге не дер екен?